Сен үшін топ үш мұғалім. Қанат ағай, сосын Ерболат ағай, Эльвира апай. Ол біріншісі Жазира апай, екіншісі Еркежан апай, үшіншісі Гүлназ апай. Ләззат апай, Нұргүл апай, Ажар апай. Біріншісі Қанағат апай, екіншісі Еркежан апай, үшіншісі Әсел апай. Самал апай, Еркиназ Қымбатовна и Рауан ағай. Асыл апай, Альфия апай, сосын Самат ағай. Эльвира апай, Асыл апай, Жаннұр апай. Асыл апай, Гүлайым апай және де Эльвира апай. Жазира апай, Еркін апай, Асыл апай. Аяулым апай, Қанат апай және Эльвира апай. Эльвира апай, Қорлан апай, Гүлайым апай. Қанағат апай, Гүлшат апай, Құрманай апай. Сен үшін топ үш мұғалім. Біріншісі, ой, аттым.